басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Түркияға көмекке кеткен қазақстандық құтқарушылардың алғашқы легі елге оралды. Отандастарымыздың 33-ші республикалық жедел құтқару жасағының сарбазы, 5-еуі апаттық медицина орталығының дәрігері. Олардың арасында 3 кинолог бар. Газиантеп қаласында 12 күн жұмыс істеген жасақты Алматыдағы төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері туысқандар күтіп алды. Құтқарушылардың арасында ерлігімен көзге түскен Ерік Берлібековтің иті Джейкоб та бар. Құтқарушыларымыз Джейкобтың көмегімен 76 сағат қиранды астында жатқан отбасын құтқарды. Отандастарымыз 250 мың текше метр үйіндіні аршып, 7 адамды аман алып шықты. 88 адамның мәйітін тапты. Қазақстандық құтқарушылардың екінші легі бүгін Астанаға келеді деп жоспарланып отыр. Участ үлкен болған соң жан жақты жұмыстық, кинологиян қызметін шақырады, әр жерге шақырады. 20 минут істейміз, 25 минут істейміз дейміз, 10 минут демалады. Негізінде былай айтқанда 20 минут істеп 30 минут демалу керек қой. Первые сутки, когда мы приехали, біз бара салып бірден жұмысқа кірісіп кеттік. Алғашқы тәулікте мүлдем ұйықтамадық. Екінші күннен бастап ауысым жасап 16 сағаттан жұмыс істедік. Көзбен көргеніміз психологиялық жағынан ауыр болғандықтан жұмыс істеу қиын болды. Дегенмен тапсырманы орындай алдық деп ойлаймын. Түркияда тағы жер сілкінісі тіркелді. 5.2 магнитудалы дүмпу Қахраман Мараш қаласынан солтүстік батысқа қарай 54 шақырым жерде болған. Бұл туралы Европалық жерорта теңізі флотының сейсмологиялық орталығының мамандары хабарлады. Жалпы осы уақытқа дейін Түркия мен Сириядағы ірі жер сілкінісі салдарынан қаза тапқандардың саны 50 мыңға жуықтады. Үйінді астында қалған адамдарды құтқару іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, Түркияда 40 мыңдай адам құрбан болды. Хабар ошарсыз кеткендер көп. Елде 345 мың пәтер қирады. Ал Сирияда опат болған тұрғындардың саны 8 мыңнан асты. Европалық одақ Сирияға гуманитарлық көмек ретінде 50 тонна жүк жіберді. Киім кешек пен шатырлар, медициналық құрал жабдықтар мен азық түлік жер сілкінісі кезінде зардап шеккен адамдарға таратылып беріледі. Ақпанның 9-ы күні Біріккен Ұлттар ұйымы да Сирияға гуманитарлық жүк жөнелткен болатын. Тауар тиеген 6 көлік елдің солтүстік батысына келіп жетті. Жасақшылар бақылауындағы бұл аймақтарға көмек жіберу қиынға соғып тұр. Ел жаңалықтарымен жалғастырсақ, Өскеменде жаңа шағын аудандарды энергиямен қамту мақсатында 60 шақырымнан астам желі жер астымен жүргізіледі. Осылайша қаладағы энергия тапшылығы жойылады. Қазір шақырда шағын аудандарда ондаған көпқабатты үйдің құрылысы жүріп жатыр. Бұл шағын ауданда электр тарату үшін 65 бағана орнатылды. Жекеменшік сектор тұрғындары әзірге генератор пайдаланып отыр. Оған қоса электр желілеріндегі ақаулар жиілеп кеткен. Бұл күндер енді артта қалады. Бірнеше аптадан соң жарық беріле бастайды. Электрлік жағы біз жақта өте енді жақсы тартып жат. Бізде электробатарея, и сондықтан бізде светтер кейде жиі өшіп жатады. Сондықтан біз жақта енді кішкентай біздің именно өзіме байланысты. Біраз қиыншықта болады. Жаңа тұрғын үйлер көп салынып жатқандықтан электр энергиясына да сұраныс жоғарылаған. Мәселені шешу үшін электр тарату станциялардың қуаттылығын арттыру көзделген. Қолданыстағы инфрақұрылымды модернизациялауға 600 миллион теңге инвестиция құйылды. 60 километр кабельдер салынған. Тек қана осы біздің күн жылынған уақытта пусканалашыны жұмыстарғана қақты атқарылады. Заключен договор на техническое обслуживание электрических сетей. Өскемен қаласы билігінің балансындағы электр желілеріне техникалық қызмет көрсету бойынша келесім шарт жасалды. Бұл 190 шақырымдық кабельді және 220 шақырымдық ауа арқылы тарату желісі. Сонымен қатар бір қосалқы станцияға қызмет көрсетеміз. Қазіргі таңда Өскеменнің жаңа шағын аудандарында 50-ге жуық көп қабатты баспана салынып жатыр. Ендігі мақсат электр энергиясын тарату кезінде апаттарға жол бермеу және халыққа сапалы қызмет көрсету. Ақмарал Есімханова, Вячеслав Ветлугин және Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Өскемен. Биыл Тараз қаласына 14 елді мекен мен Байзақ және Жамбыл аудандарының екі саяжай қосылады. Бас жоспары үкіметте бекітілсе 44 мыңнан аса ауыл тұрғыны қалалық тіркеуге ауысады. Жоспарға сәйкес шаһар көлемі 30 мың гектарға дейін өседі. Тараздың әкімі 2025 жылға дейін қала екі әкімшілік ауданға бөлінетінін мәлімдеді. Бұл халық санының 400 мыңнан асуына байланысты орындалатын заңнамалық талап. Сонымен қатар жыл соңына қарай облыс орталығында үш жаңа ауданның құрылысы басталмақ. Олардың әрқайсысында 60
70 көп қабатты тұрғын үй мен әлеметтік нысандар бой көтереді. Таразда көп жылдан бері екі көбірге қажеттілік туындаған. Бұл мәселені шешу үшін республикалық бюджеттен 20 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінетін болды. За линией атауы бар аймақтың, мына қаланың негізгі орталық бөлігімен, мынау магистральды темір жол бөліп отыр. Осы темір жолдың үстінен аспал көпір салу, осы біздің бас жоспарымызда да қаралған. Болашақ мынау жаңа мөлтек аудандармен қосу үшін 1,8 километрді құрайтын аспал көпірдің құрылысын біздер тағы да жоспарлап отырмыз. Мақат ауданда көп қабатты үйлерді жөндеу жұмыстары басталды. Бұл баспаналар өткен ғасырдың 70-80 жылдары салынған. Сол кездегі жоба бойынша төбесі жұмсақ жабындымен жабылған екен. Енді жылдар өте келе төбедегі қарағағаз тозып, жапсарларынан су аға бастады. Сондай көптен күтімсіз қалған үйлердің келбеті көнеріп, желдеткіш шахталары бітеліп қалған. Тұрғындардың өтініші бойынша жергілікті билік биыл ғимараттардың шахталарын көтеріп, қасбетін әрлеуге кірісті. Осы мақсатқа облыстық бюджеттен 1 миллиард теңге қарастырылған. Мақат, Дасур кенттерінде 100-ден аса көпқабатты үй бар. Олар кезең-кезеңмен жөнделетін болады. Бұл ауданымыздағы елді мекендерде бірыңғай архитектуралық келбетін келтіру мақсатында тұрғын үй қатынастары туралы заңға енгізілген өзгерістердің арқасында осындай жұмыстар баставатырық. Ауданымыз Мақат кентінде 12 көпқабатты тұрғын үйдің төбе шатырын жөндеу жұмыстары жобаланған, 4 үйдің жұмысын бастадық әзірге. Маңғыстау облысында отан алдындағы борышын өтеген 300-ден аса сарбаз бен теңізші жоғарғы оқу орнына ұлттық бірыңғай тест тапсырмай-ақ түсе алады. Бұл туралы Ақтау гарнизонында өткен кездесуде қорғаныс министрінің орынбасары мәлімдеді. Дархан Ахмедиевтің айтуынша 40-тан аса университет пен екіжақты келісімге қол қойылған. Тізімде Ақтаудағы мемлекеттік университет те бар. Биыл еліміз бойынша 3000 грант бөлінді. Әскери даярлықтан өту кезінде жақсы нәтиже көрсетіп, тәртібі өзгелерге үлгі болған әскери қызметшілерге бөлім қол басшылығы ұсыным береді. Одан әрі комиссия қарап шешім қабылдайды, деді министрдің орынбасары. Пилоттық жобаны отандық IT компанияларда қолдап отыр. Оқуға даярлығы үшін жауынгерлерге ноутбуктар мен планшеттер тарту еткен. Сауалнама барысында әскери қызметшілердің несиелерін кешірілуі мен мерзімді әскери қызметшілердің жоғарғы оқу орындарына ұбытсыз тегін түсу мүмкіндіктері туралы сұрақтар қарастырылды. Біз мұндай пилоттық жобаның алғашқы сарбаздарымыз. 3000 сарбазды іріктеп алу үшін арнайы ақпараттық жүйе құраған болатынбыз. Бұл жаңағы процестердің тазалығын, процестердің ашықтығын бақылау үшін жасалынған. Ол жүйеге сарбаздар өздері кіріп, өздерінің бағаларын көре алады. Одан бөлек ол платформада электрондық библиотека бар. Библиотекаға кіріп, материалдармен танысып, жаңағы жоғарғы оқу орнына өз мамандығының бойынша дайындалуға мүмкіншілік жасалынып отыр. Шымкенттегі қорғасын зауытынан шығарылған қалдықтар енді қайта өңделеді. 70 жыл ішінде тау боп үйілген қалдық 2 миллион тоннаға жуықтаған. Қала шетінде жиналған қоқыстан түсті металл концентраты жасалады. Кезінде қалдық құрамында күміс, алтын, қорғасын сияқты пайдалы элементтердің бар екенін анықталғанымен оларды өңдейтін технология болмаған. Енді жергілікті мамандар мына үйілген қорғасын қалдығын табыс көзіне айналдырмақ. Қалдық өнеркәсіптік ауқымда қайта өңделеді. Жылына 4600 тонна мыс күміс концентратын алу жоспарланып отыр. Түсті металдың концентраты сұранысы өте көп. Дәл қазір біз оны қазақ мысқа жіберіп жатырмыз. Содан кейін екінші бір вариант мына Өзбекстанға алмалық зауытына жіберіп жатырмыз. Ал енді түбінде осы жылдың бірінші полугодиясында да планымызда сондай, мұнардан 2-5-ті іске қосамыз. Сонда бүкіл осы ешқандай атқот қалмайды. Зауыт жыл сайын тағы 21 мың тонна мырыш оксидін өндіруге қауқарлы. Аймақ үшін маңызды жоба өнеркәсіптік кәсіпорындардан келетін экологиялық зардапты азайту мақсатында жүзеге асып отыр. Жел болса бітті, естің алды қап-қара күйе болады. Ең бірінші көшіп келгенде жер қап-қара 10 сантиметрді шылақ еді. Агород егуге болмайды. Соны тазалап бүйтіп, бұл зараженный негіз не дейді? Бұл шылақ. Қоспасы көп ішінде әртүрлі зиян адамға. Бұл аумақта 2 миллион тоннаға жуық өндірістік қалдық жиналған. Зауыт бәрін қайта өңдеу үшін шамамен 5 жыл қажет дейді. Ғалымдар бұл қалдықтарды зерттеуді әлі де жалғастырып жатыр.
Сразу в одном аппарате делается два продукта. Бір құрылғыда бірден екі өнім жасалады. Біреуі құрылысқа пайдаласа, екінші түсті металлургия үшін пайдаланады. Бұл ұзақ жылдар бойы қордаланған экологиялық мәселелердің шешуге септігін тигізеді. Қорғасын қалдығын кәдеге жаратқандардың бірі Бақытжан Сәрсенбаев. Жаңа инновациялық технология арқасында ол құрылыс материалдарының беріктігін арттырып, денсаулыққа да зиянын азайтқан. Разработан новый вид строительных материалов с использованием. Қорғасын өнеркәсібінің қалдықтарын пайдалана отырып, құрылыс материалының жаңа түрі әзірленді. Бұл Қазақстан Республикасы мен ТМД-да баламасы жоқ цемент екені даусыз. Қазір ғалымдар инвесторлармен бірлесіп басқа өндірістердегі зиянды қалдықтарды пайдаға асыратын жаңа технологиялармен жұмыс істеп жатыр. Мұндағы ең басты мәселе экологиялық тазалық. Асланбек Шығыр, Катерина Попкова, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, Хабар 24. Салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында Алматыда жыл сайын қысқы марафон өтеді. Биыл да дәстүрлі жарыс жалғасын тапты. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан 2000-нан астам адам жиналды. Дәл қазір осы шарадан тілшіміз Жандос Айтпайұлы бізбен тікелей байланыста. Жандос, қайырлы күн. Марафон қалай өтіп жатыр? Қыста жүгіру қиын емес, қиын шығар. Армысың Марал, я қыста жүгірудің енді өзіндік қиындықтар да бар ғой. Қазір таңертең Алматыда минус 3 градусты көрсетіп тұр. Дегенмен қаңтардағыдай қақаған аяз жоқ. Енді таңертең жүгірудің де өзіндік пайдасы бар дейді мамандар. Атап айтар болсақ, артқа омыртқаға көп күш түспейді екен. Және таңертең жүгірген адам күні бойы сергек жүрек дейді. Сол секілді таңертең жүгірген адамның тамаққа деген тәбет артып тұрады дейді. Міне осындай артықшылықтары бар және дәрігерлер бүйрек, бауыр немесе жаңағы жүрек ауыратын адамдарға кеңес бермейді таңертең жүгіруге. Ал енді жалпы марафонға келетін болсақ, бұл енді дәстүрлі марафон жыл сайын өтіп тұрады. Үш қашықтық бойынша үміткерлер жарыс жолына шығады. Биыл үміткерлердің саны 2500 екен. Осы 2018 жылы ғана үміткерлер 1000-ға жетті деп қуанған болатын ұйымдастырушылар. Ал биыл 2500-ға жетіпті, яғни жылдан жылға бұл қысқа жүгіруге де қызығушылық артып келе жатыр деген сөз. Алдымен қазір 10 шақырымға кетті үміткерлер. Енді осыдан бір жыл бұрын, яғни 22 жылы ең үздік нәтиже көрсеткен спортшы осы 10 шақырымды 32 минут 20 секундта жүгіріп өткен болатын. Енді қазір бір шамамен 20 минуттай уақыт болды кеткендеріне. Әлі қарасы көрінбейді. Мәреге келе жатқан біз мәренің қасында тұрмыз. Одан кейін 7 шақырымға скандинавиялық жүріс дейді. Бұл жерден де біраз үміткерлер бар. Жасы да, жасамысы да осында. Одан кейін балалар 3 шақырымда бақ сынайды. Үміткерлердің ең жасы осы неге қатысып отырған марафонға, қысқы марафонға қатысып отырған 10 жаста десек, ең ардагер спортшы десек те болатындар, ең үлкен кісі ол 82 жастағы ер адам, қазір 10 шақырымға жарысқан үміткерлердің арасында кетті. Енді керемет нәтиже, керемет көрсеткіш. 82 жасқа келіп таңғы марафонға қысқа жүгіруге қатысып жүрген ол әрине үлкен жетістік. Енді бұл марафонның нәтижелерін сәлден кейін жаңалықтарда жеткізетін боламыз. Әзірше біздегі ақпарат осы, Марал. Рахмет. Алматыда өтіп жатқан қысқы марафон жайында баяндаған әріптесім Жандос Айтпайұлы. Әзірге айтарымыз осы. Басқа ақпаратқа қосылу болсын.